Армысыздар, арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімқызы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс орталығында 200 орынға шақталған инфекциялық аурухана бой көтереді. Заманауи нысан қазан айында қолданысқа берілмек. Өткен аптада 4 бірдей жерлесіміз су құрбаны болды. Олардың барлығы да балық аулауға кетіп үйлеріне оралмады. Санаулы күндерден соң құрбан айт бастау алады. Биыл бұл ұлық мерекеде ағайын онлайн режимде құрбандық шалалады. Бүгіннен бастап өңірде жоспарлы госпитализация, яғни науқастарды емдеу орындарына жатқызу ісі қайта қолға алынады. Бұл туралы кардиоорталыққа барған аймақ басшысы мәлімдеді. Құмар Ақсақаловтың сөзінше өлкедегі індеттің шарықтау шегі артта қалды, бірақ босаңсуға әлі де ерте. Күзде қауіпті дерттің екінші толқыны күтілуде. Сондықтан Петропавлда 200 орынға шақталған тез тұрғызылатын инфекциялық аурухана бой көтереді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Фиброгастроскоп кардиоорталыққа өте қажет аппарат. Емдеу мекемесінде біреуі бар. Жуырда 8 миллион теңгеге қосымша су жаңасы сатып алыныпты. Қондырғына бір апта бұрын орнатып сынақтан өткізген екен. Дәрігерлердің айтуынша кескін өте анық. Заман игілігі әсіресе асқазан ішек жолы ауруларына шалдыққан науқастарға дәл диагноз қою үшін керек. Ал өкпенің кез келген патологиясын анықтау үшін цифрлық рентген аппарат іске қосылыпты. Қазіргі жағдайда оның маңыздылығы жоғары. Аппарат с более четким разрешением. Аппарат өкпенің қатты қабынған тұстарында көруге мүмкіндік береді. Қондырғы толық автоматтандырылған. Сондықтан шаруаны тез атқарып, бір күнде біраз науқасты тексере аламыз. Құны 46 миллион теңге. Облыстық көпбейінді аурухананың қаржысына сатып алынды. Коронавирус және пневмониямен күресте қондырғы дәрігерлердің жұмысын едәуір жеңілдетпек, ақалаттыларға артылған жүктемені шектеу шараларда азайтып жатыр. Қуанышымызға орай қазір ауруды жұқтырғандардың саны кемуде. Облыс әкімінің сөзінше індеттің шарықтау шегі артта қалды. Оған статистикада дәлел. Шілденің басында жедел жәрдем мамандарының көмегіне бір тәулікте 700 жерлесіміз жүгінсе, қазіргі көрсеткіш 3 есеге аз. Инфекциялық және провизорлық стационарға жатқызылатындардың да саны 250-ден 74-ке дейін қысқарыпты. Пандемия кезінде өңір ауруханаларындағы төсек жайлардың саны 6 есеге артты. Қолға алған шараларда ескеріп, аймақта жоспарлы госпитализация қайта енгізіледі. Емдеу мекемелеріндегі орын жеткілікті, әрі Петропавлда жаңа әрі тез тұрғызылатын инфекциялық аурухана бой көтереді. Место уже определили. Нысан тұрғызылатын орын дайын. Ғимарат құрылысы жүргізіліп жатқан көппейінді аурухананың маңында болады. Барлық коммуникациялар тартылды. Емдеу мекемесі 200 төсек орынға шақталмақ. Барлық заманауи технологиялармен қамтылады. Ағымдағы жылдың қазан айында қолданысқа тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Бүгінде ауруханаларда жабдық тапшылығы байқалмайды, дейді өңір жетекшісі. Емдеу мекемелерінде пандемияға дейін 73 ИВЛ аппараты болды. Індет жайлағанда жоғарғы кластығы 5-ау сатып алынды. Жақын арада тағы 24-і жеткізілмек. Денсаулық сақтау министрлігі де 160 өкпені жасанды желдету қондырғысымен қамтиды. Облыс бюджетінен 20 оттегі концентратына қаржы бөлінді, оған қоса 20-сын Самұрық қазына қоры, 67-сін демеушілер жіберді. Обеспечение кислородными баллонами. Оттегі баллондармен қамтуда бірқатар қиындықтар бар. Ауыр болғандықтан оларды қаланың бір шетінен екіншісіне тасу оңай емес. Облыстық мәслихаттың отырысы өткенде мәселені көтердік. 5 ауруханаға оттегі станцияларын орнатуды шештік. Аталған мақсатқа 300 миллион теңге бөлінді. Дәрі-дәрмек мәселесі де бақылауда. Стационарларда 16 күнге жететін қор бар. Дәріханалар дене қызуын түсіретін вирусқа қарсы және антибактериалды препараттармен қамтылған. Бұл облыс орталығындағы жағдай. Ал елді мекендердегі ахуал басқа. Селулардың көбінде дәрі түгілі, дәріханалардың өзі де жоқ. Өңір жетекшісі ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерді қарап қалмай көмекке келуді сұрайды. Эльмира Садуақасова, Айгерім Мұқашева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сақ болыңыздар, ғаламтор беттерінде алда барбау оқиғалары тыйылар емес. Жыл басталғалы бері облыс орталығында 183 интернет алаяқтық фактісі тіркеліпті. Көбінесе қулардың құрығына зейнеткерлер іліккен. Сондықтан жергілікті тәртіп сақшылары солтүстік қазақстандықтарды барынша мұқият болуға шақырады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жуырда петропавлдық зейнеткер ғаламтор алаяқтарының құрбанына айнала жаздады. Оқиға былай болған. Лариса Романоваға белгісіз біреу қоңырау шалып, өзім банк қызметкермін деп таныстырған және сіздің картаңызды қарағандылық азамат бұзды деп мәлімдеген, бірақ бұған нәзік жанды сенбепті.
Мне позвонили на домашний телефон. Менен бәзбіреу Қарағанды қаласында тұратын Михаил Белов есімді азамат сіздің картаңызды бұзды, сол жанды білесіз бе деп сұрады. Мен жоқ деп жауап бердім. Кейін телефонның ар жағындағы азамат қазір сізге бірнеше сұрақ қоямын, сіз жауап бересіз бе деп. Қарсылық таныттым. Оған ертең банкке барып мән-жаймен танысамын дедім. Сол кезде ол тұтқаны қоя салды. Бір минуттан соң оған қоңырау шалып едім, ешкім жауап бермеді. Бұдан соң зейнеткер полицейлерге хабарласыпты. Тәртіп сақшылары бұл алдау сценарийлерінің бірі екенін растаған. Өйткені жыл басынан бері Петропавлда дәл осындай 18 факты тіркеліпті. Мамандардың сөзінше, карантин уақытында интернет алаяқтық оқиғалары жиілей түскен. Банк қызметкерлері атынан алаяқтар клиенттерге олардың карталары бойынша күдікті аударымдар жүргізіп жатқаны туралы хабарлайды. Шынайылық үшін алаяқтар банктің нөмірлерін түрлі бағдарламалар арқылы көшіріп алып, қоңырау шалады. Телефон арқылы сөйлескен кезде олар банктегі қауіпсіздік қызметкерлерінің рөлін шебер атқарады. Терминдерді таңдап, әңгімелесуді сыпайы және сенімді түрде жүргізеді. Алаяқтар адамның оған сеніп қалғанын түсінген кезде, ол транзакцияны жою үшін ИИН мен төлем карточкаларын деректемелерін сұрап алады. Сонымен қатар алаяқтар Инстаграм әлеуметтік желісінде жиі пайдаланады. Олар тұрғындарға жалған парақша арқылы түрлі тауарлар мен қызметтерді ұсынады екен. Сондықтан тәртіп сақшылары қала тұрғындары арасында ақпараттық жұмыстар жүргізіп, жаднама қағаздар таратуда. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Шілденің 24 мен 26 аралығында карантин режимі облыста қатаңдатылған болатын. Бірақ азық түлігі мен тауарларды саудалайтын 4 кәсіпкер ережені елемепті. Тағы 2 дамхана тұрғындарға қызмет көрсетуді тоқтатпаған. Бизнес өкілдері енді 500 000 теңгеден асатын айыппұл төлейді. Тағы полицейлер Қызылжар ауданында орналасқан демалыс базаларының біріндегі 2 жалдамалы үйде тынығып жатқан тұрғындардың үстінен түсті. Демалушылар үйлеріне жіберілді. Ал турбаза басшылығы штраф төлеуге міндеттелді. Сондай-ақ жұма, сенбі, жексенбі күндері полиция қызметкерлері індет шықтырып, үй карантинінде отыруы тиіс азаматтарды да тексерген. Тәртіп сақшылары мекен жайларына барғанда кей жерлестеріміз баспаналарында болмай шықты. Ал өзге қалалықтар пандемияға қарамастан отбасылық шараларды өткізіп, той-тойлаған көрінеді. Карантин талаптарын бұзған жеке тұлғаларға да 83 000 теңгенің айыппұлы салынады. Жалпы облыс бойынша шектеулер күшейтілген. Соңғы 3 күн ішінде 74, ал бір апта да 150-ден астам факты әшкіреленген. Балық аулауға кетіп, үйлеріне қайта оралмады. Өткен аптада 4 солтүстік қазақстандық қармақ салуға шығып суға батып кетті. Қайғылы оқиғаның 2-і Қызылжар, ал қалғаны Есіл мен Тайынша аудандарында тіркелді. Бұл жайлы бүгін төтенше жағдайлар департаментінде өткен баспасөз брифингінде айтылды. Тағы жиында өрт фактілері туралы сөз болды. Шілденің 25-і күні Қызылжар аудандағы Белая селосында өрт оқиғасы орын алды. Мұнда кешкі 5-тер шамасында тұрғын үйлердің бірі отқа оранды. Салдарынан 37 жастағы нәзік жанды көз жұмды. Алдын ала болжам бойынша баспана иесі масан күйде болыпты. Ол шылымды сөндірмей ұйықтап қалған екен. Сначала года у нас на территории были. Жалпы жыл басынан бері өңір аумағында 347 өрт оқиғасы тіркелді. Өкінішке қарай 23 адам ажал құшты. Оның екеуі кәмелет жасына толмаған балалар. Жалын облыс орталығында 96, Қызылжар ауданында 49, Мағжан Жұмабаевта 31, ал Айыртауда 24 рет бас көтерген. Өткен жұмада өрт қана емес, суда желестеріміздің өмірін жалмады. Шілденің 21-і күні бір желесіміз мас күйде көлде шомылып, ажал құшты. Қайғылы жағдай Қызылжар аудандағы Прибрежное селосының маңында орын алды. Күндізгі 3:30 шамасында 67, 75 және 76 жылғы 3 азамат балық аулау үшін көлге келеді. Оның екеуі қайыққа отырып, ауды құрамыз деп кетеді. Ал үшіншісі жағада қалады. Қос азамат 40 минуттан соң оралыпты. Сол сәтте 53 жастағы адамның жоқ екенін аңғарып, олар бірден полицияға хабар берген. Мамандар оқиға орнына келіп, іздеу шарасын жүргізеді. Нәтижесінде 3 сағаттан соң судың астынан село тұрғынының денесін табады. Ол шомыламын деп батып кеткен екен. Шілденің 26-сы күні де дәл осыған ұқсас сөз жағдай тіркелді. Тайынша, Қызылжар және Есіл аудандарының тұрғындары балық аулауға кетіп, үйлеріне қайтып оралмаған. Көз жұмған адамдардың әрқайсысы жайлы департамент өкілдері баян етті. Село Кирово,
озера Сындалколь в воде был обнаружен. Полицейлер Тайынша ауданына қарасты Киров ауылынан 200 метр жерде орналасқан көлден 68-ші жылғы азаматтың мәйітін тапты. Туған туыстарының айтуынша, ол түс кезінде балық аулауға кеткен, содан қайтып оралмаған. Мұндай қайғылы жағдай Қызылжар ауданындағы Краснояр және Есіл ауданындағы Покровка селосы маңында тіркелді. 92-ші және 58-ші жылғы жерлестеріміз Есіл өзені мен көлде ажал құшты. Мамандардың сөзінше, өңірімізде мамыр айынан бері 12 адам суға батып көз жұмған. Олардың екеуі бала. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Жағаста тарлық осындай жазатайым оқиғаларға жол бермес үшін өңір құтқарушылары күндіз-түні рейд шараларын өткізіп жатыр. Солардың бірі шілденің 21 күні ұйымдастырылды. Сенбіде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері өзен көлдерді аралап жүріп, карантин уақытында шомылған жандарға ескерту жасады. Өкінішке қарай кей солтүстік қазақстандықтар мамандардың сөзіне құлақ аспай қарсылық танытты. Сюжетке назар аударайық. Карантинге байланысты қазір өзен көлдерге түсуге болмайды. Алайда кей жандар жалпыға ортақ ережені елемей, қалалық жағажай аумағында тынығып жатыр. Нақтырақ айтсақ, рұқсат етілмеген жерлерде шомылуда. Бұл жандарға ескерту жасау қажет. Сол үшін құтқарушылар рейдке шықты. Есіл өзенінің ортасында келе жатқан қайықты көріп, жағадағы кей тұрғындар жан-жаққа қашты. Ағаштардың арасына тығылды. Ал кейбір мамандар мен тілдесті. Олар өздерінің наразылықтарын білдіріп жатыр. На данном участке водоема запрещено купаться. Так, написано табличка. А где у вас видите табличку, что разрешено купаться? А где стоит табличка, что можно купаться? Это прописано в постановлении акимата СКО. Осындай қысқаша әңгімеден кейін демалушылардың бір бөлігі қателіктерін түсініп үйлеріне тарасты. Ал кейбірі түсіндіру жұмысын жүргізіп жүрген мамандардың сөзін елегенде жоқ. Керісінше қарсылық танытқандай болды. Мысалы, бір әйел жеткіншек баласымен бірге өзеннің ортасына қарай жүзе жөнелді. Яғни өзінің ғана емес, ұлының да өміріне қауіп төндірді. Например, куда будет тонуть? Что вы будете делать? Кто будет тонуть? Всяко бывает в жизни. Ну я знаю, но я здесь плаваю уже, знаете, сколько лет? У меня есть дача, я родилась еще дачей, я не родилась, еще уже родители приобрели эту дачу. Да? Да. И что? Я с детства здесь, я плаваю здесь. Әңгіме ұзаққа созылды. Бір сәтте жетіншек судан шықты, ал анасы әрмен қарай жүзе жөнелді. Бұл жолы құтқарушылар тек ескертумен шектелді. Келесіде осындай жағдай қайталанса, тұлғаға 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жалпы рейд барысында мамандар бірнеше жерге тоқтап, тұрғындармен тілдесті. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыстық кәсіпкерлер палатасының өңірлік кеңес сайлауына тіркелген 81 кандидаттың 62-сі жолдама алды. Ал елдегі статистика мынадай: республика бойынша вот атамекен кз сайтына жолданған 1168 өтініштің 1048-і мақұлданыпты. Мүшелікке ниет танытқандардың ең жасы 21-де, ең үлкені 73 жаста. Қазақстан бойынша бақ сынаушылардың басым бөлігі ауыл шаруашылығы саласы өкілдері. Екінші сатыда сауда саттық, үшінші орында өңдеу өнеркәсібі өкілдері тұр. Нақтырақ айтар болсақ, іскер жандардың 538-і жауапкершілігі шектеулі серіктестік, 367-сі жеке кәсіпкерлік субъектісі. Ал жеке тұлғалардың саны 126-ны құрайды. Айта кетейік, сайлау тамыздың 5 мен 11 аралығында вот атамекен кз сайтында өтеді. Жалпы елімізде өңірлік кеңестерге 456 адам қабылданбақ. Өңірде көмір тапшылығы да, ұзын сонар кезек те жоқ, болмайды да. Бастысы қысқа әзірлікті кейінге қалдырмай, қазірден бастау керек. Маусым мен шілде айларында өңір тұрғындары 98 мың тонна қара отын сатып алыпты. Бұл солтүстік қазақстандықтардың жалпы қажеттілігінің 25% ғана. Қауырт маусымға қамданамын дегендер үшін аймақта 34 темір жол тұйығында 45 мың тонна көмір бар. Оның сапасы мен бағасы қандай? Әріптесім Эльмира Садуақасова баяндайды. Сағат таңғы 11, темір жол тұйығына келген қала тұрғындары енді ғана тарасып жатыр. 9-ға таман мұнда сатып алушылардан ұзын сонар кезек құрылыпты. Қыстың қамын ертерек ойлап, қарауытын қорын дайындауға кіріскендердің бірі Светлана Сущенко. Үйімнің аумағы 140 шаршы метрді құрайды. Тағы моншамыз бар. Бір маусымға 4 тонна көмір артығымен жетеді. Бірнеше жылдан бері осы жерге келіп, шұбар көлді сатып аламыз.
Жұмышы кентіндегі темір жол тұйығы Петропавлдағы жері тұрғындары арасында аса танымал. 10 жыл болды кәсіпкертек Шұбар көл көмірін саудалап келеді. Қарауытының сапасы жоғары, жақсы жанып, үй ішіндегі жылуды ұзақ уақыт бойы ұстап тұрады. Әрі қалатын күлдің көлемі басқалармен салыстырғанда едәуір аз. Ажата жоқ, қазір равномерно жүріп атыр. Былтыр ажатаж болған жоқ, тоже осылай. Міне июньнен басталды, бұрын июньнен бастап ешкім алмайтын. Августтен бастадым, биыл июньнен бастап. Июнь, июль, екі айдың ішінде 3000 тоннадай саттық. Қазір күніне бір 150-200 тонна. 2017-дегі көмір тапшылығы тұрғындардың есінде проблема қауырт маусымға қамдануды кеш бастағандықтан орын алған еді. Биыл жағдай қайталанбайды. Жұмышы кентіндегі тұйыққа айдың соңына дейін тағы 1,5 тонна қарауытын жеткізіледі. Ал тамыз айында қор 7,000-ға толықпақ. Қуантарлығы сол көмірдің құнына екінші жыл қатарынан бір тиын да қосылмаған. Мәселен, Шұбаркөлдің тоннасын 14,400 теңгеге сатып алуға болады. Жалпы көмірдің бағасы былтырғымен салыстырғанда өзгеріссіз қалып отыр. Оның орналастыру қашықтығына және маркасына байланысты бағалары 8700 теңге мен 17500 теңгенің аралығында. Халықтың жылыту маусымдағы қажеттілігі көмірге деген 393000 тоннаны құрайды. Қазіргі күні 98000 тоннасы халықпен дайындалып үлгерілген, ол 25%. Солтүстік қазақстандықтардың жоғары сұранысына Шұбаркөл мен Қаражыра көмірі ие. Тағы өңіріміздегі 34 темір жол тұйығындағы сатылымда богатыр мен жалын да бар. Біріншісі ең арзан, ал соңғысы ең қымбат қарауытын боп саналады. Жылыту маусымына әзірленіп жатқан жерлестеріміз үшін қорда 45000 тонна көмір бар. Оның 5,5 мыңы облыс орталығында сақтаулы. Аймақ тұрғындарымен салыстырғанда қысқа дайындықты бюджеттік ұйымдар белсенді жүргізуде. Бюджеттік мекемелердің жылыту маусымына қажеттілігі 145000 тонна. Қазіргі күні оның 78000 тоннасы темір жол тұйықтарына жеткізілген. Аудан әкімдіктері темір жол тұйықтарынан оны сақтау қоймаларына жеткізу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгінде сақтау қоймаларына қарауытының 68000 тоннасы жеткізіліпті. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Есіл ауданындағы агрофирма Исильская серіктестігі 11000 гектар жерді химиялық препараттармен өңдеген. Дәнді, майлы және бұршақ тұқымдас дақылдардың дәні себілген алқаптарға зиян кестер мен арам шөптерге қарсы сұйықтықтар шашылыпты. Жауапты шаруа жайлы келесі бейне материалда. Агрофирма Исильская серіктестігі биыл 2300 гектар алқапқа рапс тұқымын сеуіпті. Аталған майлы дақыл түрі күтім мен ылғалды асаға жететеді. Сондықтан агроқұрылым өкілдері химиялық өңдеу жұмыстарын көктемнің соңында бастаған екен. Яғни дән сіңірілмей тұрып танаптарды гербицидпен өңдеген. Өнім зиянкестер мен арамшөптердің алдын алады. Кейін рапс қоректендіріліпті. Подкармливаем. Как? Аминосид у нас есть, Рапста аминосид нутривантпен қоректендіреміз. Химиялық өнімдер майлы дақылдардың жақсы өсуіне септесет, шығымдылықты арттырады. Ал зиянкестер мен арамшөптерге қарсы өңдеу жұмыстары кезінде инсектицидпен гербицидті қолданамыз. Алқаптарды бүгінгі күнге дейін 2 мәрте өңдедік. Алдағы уақытта қажеттілік туындаса техниканы танаптарға қайта шығарамыз. Жұмыстары кешкі сағат 6 мен таңғы 9-дың аралығында жүргізіледі. Себебі түнгі уақытта өнім химиялық препараттарды жақсы сіңіретін көрінеді. Жауапты істі қос тракторды тізгіндеген жігіттер тындырады. Шетелдік көлік бір өткенде бірнеше метрге сұйықтық шашады. Қауқарлы техникалармен 14-15 сағаттың ішінде 500-600 гектар жерді өңдеуге болады екен. Я 2 года здесь работаю. Агрофирма Исильская серіктестігінде еңбек етіп жүргеніме 2 жыл болды. Қазір өңдеу жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Іс оңай деп айта алмаймын. Химиялық препараттармен жұмыс істегендіктен аса мұқият болу қажет. Шаруаны аяқтағасын орақ науқаны жақындайды. Қауырт маусымда комбайн рөліне отырам. Ал қыста сынған техникаларды жөндейміз. Бір сөзбен айтсам, қол қусырып отырмаймыз. Майлы дақылдардан бөлек агрофирма Исильская шаруашылығы бұршақ тұқымда және дәнді дақылдарды да өсіреді. Оларға тиесілі жер 7000 гектарды құрайды. Ежегодно много средств уходит на гербицидную обработку, предпосевная. Жыл сайын дақылдардың өсуіне кедергі келтіретін зиянкестер мен арамшөптерге қарсы сан түрлі химиялық препараттар сатып аламыз. Қаражаттың басым бөлігі гербицидтік, фунгицидтік, инсектицидтік өңдеуге жұмсалады. Бүгінде біз фунгицидтік, гербицидтік өңдеу бойынша жұмыстарды аяқтадық. Алдағы уақытта зиянкестерге қарсы инсектицидті өңдеу бойынша шаруа жалғаспақ.
Биыл серіктесті химиялық препараттарды сатып алу үшін 100 миллион теңге жұмсапты. Агрофирма Исильская шаруашылығында 8 адам өңдеу жұмыстармен айналысады. Дана Сәлімізді Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Онлайн құрбандық жұма күні басталатын қасиетті құрбан айтта жамағат малды қашықтықтан сойдырталады. Қажет болса, жауаптылар мессенджер арқылы видео есеп жіберуге де әзір. Ал еттің бәрін мұқтаждар мен аз қамтылған отбасыларға мешіттердің өздері еріктілер арқылы таратпақшы. Өзге де жаңашылдықтар жайлы әріптесім Саят Ермек баяндасын. 30 күн оразадан соң 70 күннен кейін келетін құрбан айт осы жұмада басталады. Биыл ол шілденің 31-не түсіп, тамыздың 2-сіне дейін жалғаспақ. Бұл 3 күнде мұсылман қауым мал сойып, етін мұқтаждарға таратып сауабын алады. Бірақ биыл үлкен айт бүкіл әлемдік пандемия мен елдегі карантин жағдайында өтеді. Сондықтан жамағат боп айт намазы оқылмайды. Бұл бір. Екіншіден, дәстүр бойынша қаладағы мал сою қосынына барып, құрбандық шалу мүмкіндігі де болмайды. Отандық мүфтият қауіпсіздік үшін жұртшылыққа бұл ізгі амалды қашықтықтан жасауды ұсынып отыр. Құрбан 2020.kz сайты толықтай іске қосылды. Кез келген азамат онлайн түрінде құрбан шалуға тапсырыс бере алады. Осы онлайн тапсырыстағы ерекшелік, құрбандық шалу кезінде үйреншікті болған малды өзіміз таңдау, қасапшының жанына барып өзіміз сою, көпшілік болып жиналу секілді биыл ондай жағдайлар болмайды. Құрбандықты онлайн шалуға тапсырыстар бейсенбіге дейін қабылданады. Ол үшін сайтқа кіріп, азамат өзінің өңірін таңдайды да, аты жөні мен телефон нөмірін жазады. Кейін сойылатын мал түрін көрсетіп, Каспи банктегі әмияны арқылы төлемін жасауы тиіс. Әрі қараны бір адам, және де бірден жеті адамға дейін шала алса, қой және ешкі сынды малды бір адам ғана шалу ниетін білдіре алады. Құрбандық малы салынғандығы туралы егер де адам фото және бейне есебі қажет деп санаса, я деген нені тетікті басады, немесе қажет болмаған жағдайда жоқ тетігін басады. Яғни тағы да қайталап өтеміз, аталмыш көрсетілген жаңағы телефон нөмірінде есепті алу үшін WhatsApp мессенджері болу керек, өткені есеп сол аталмыш мессенджер арқылы болады. Шариғат заңдарына сәйкес мейрамда құрбан шалғандар мал етін үшке бөлуі тиіс. Біріншісі отбасыда қалады, екіншісі туған туысқа, ал үшінші бөлігі жетім жесір мүгедектер мен мұқтаждарға таратылады. Алайда қауіпсіздік мақсатында биыл бұл іске өзгеріс енгізіліп отыр. Құрбан шалған азаматтар етті үшке бөлмей, пандемия жағдайына байланысты онлайн тапсырыс беріп сойылған ет биыл түгелдей әлеуметтік аз қамтылған жандарға мұқтаж отбасыларға үлестіріледі. Осыған байланысты құрбан 2020.kz сайтында мұқтаждардың да өтініші қабылданады. Яғни, сіз өзіңіздің аз қамтылған отбасы екеніңізді дәлелдейтін құжатыңызды сайтқа саласыз. Кейін өтініш қабылданған соң, сойылған етті еріктілер мұқтаж жандарға жеткізеді. Мұқтаж жандар онлайн өтініш берерде сайтқа мынадай құжаттарды тіркеулері тиіс. Ең әуелі әрине адамның жеке куәлігі қажет, және де адамның өзінің мұқтаждығына сай сол мұқтаждығын растайтын құжат міндетті түрде жіберуі қажет. Мәселен, егер де адам көп балалы болса, соны растайтын әрине құжат бар, немесе белгілі бір дәрежедегі мүгедек болса, сол мүгедектігін растайтын құжат жіберсе, сол арқылы өзінің жаңағы заявкасының растайды, және де міндетті түрде оған көмек көрсетілетін болады. Құрбандықты қашықтықтан тек петропавлдықтар ғана емес, аудан мен ауыл тұрғындары да шала алады. Имамдардың сөзінше, тапсырыс бойынша мал сою ісі қатаң бақылауда болмақ. Еттің ұрланбауы мен санитарлық талаптардың сақталуын мешіт басшылығы, полицейлер мен эпидемиолог мамандар қадағалайтын болады. Ал ауылдарда немесе қалада жер үйлерде тұратын мұсылмандар құрбандық малын өздері сойып таратылады, бірақ тек жанұя ортасында. Туған туыстар мен көрші қолаңды шақырып ас беруге болмайды. Қазіргі таңда жамағат болып жиналу аса қауіпті.
Ал мал сатумен айналысатын азаматтардан дин өкілдері бағаны негізсіз шарықтатып жібермей, сауапты іске атсалысуды өтінеді. Айта кеткен жөн, құрбандық малын шілденің 31-і таңғы 7-лерден тамыздың 2-сі күн батқанша дейін сойған жөн. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Спорт сүйер қауымға сүйінші жаңалық жерлесіміз Евгений Павлов кәсіби рингтегі өзінің алғашқы жекпе-жегінде жеңіске жетті. Ол Беларусь астанасы Минск қаласында өткен бокс кешінде венгр спортшысы Патрик Ренаттаны тізе бүктірді. Кездесу 6 раундқа жоспарланған, алайда 2-ші раундтағы аяқталды. Солтүстік қазақстандықтың ауыр соққыларына қарсыласы шыдас бермеді. Мажарстандық бірнеше рет нокдаунға түсті. Соңғы нокдаунда тіпті тұра алмай отырып қалды. Мұны төреші дерге кезінде байқап жекпе-жекті тоқтатты. Осылайша 21 жасар шаршы алаң шебері жеңіске жетті. Айта кетейік, Евгений Павлов Петропавл қаласында орналасқан Олимп балалар жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушісі. Ол бокстан облыс құрамасының аға жаттықтырушысы Денис Изыковтың қол астында жаттығып, әуесқойлар арасында биік белестерді бағындырды. Алайда биыл кәсіби спортқа ауысты. Для первого боя хорошо отбоксировал. Евгений алғашқа жекпе-жегінде жақсы өнер көрсетті. Бірден венгр спортшысының мысын басып, соққының астын алды. Әдемі айқын жеңіске жетті. Алдағы уақытта тағы шаршалаңға шығады. Жоспар бойынша бір айдасын Германияда қолғап түйістіруі қажет. Әзірге қарсыласын білмейміз. Және Қазақстанға келмейді. Минсктен Германияға ұшып, сол жақта жаттығады. Евгений жайдан-жай кәсіби боксқа ауысқан жоқ. Токиодағы олимпиада ойындарына жолдама ала алмағасын барлығымызбен ақылдаса келе, өзінің спорттық мансабына өзгеріс енгізді. Әрі жақсы ұсыныс түсті. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.